Алматы облысында дәстүрлі жыл мұғалімі байқауы өз мәресіне жетті. Жыл сайын үздік ауыл мектебі, үздік кәсіптік білім беретін мекеме, үздік балабақша, үздік интернаттық мекеме, үздік сынып жетекшісі номинациялар бойынша жеңімпаздарға ақшалай сыйлықтар табысталады. Сонымен қатар орта білім беретін үздік ұйым атанған мектеп ұжымына 15,19 миллион теңгенің гранты берілсе, жылдың үздік мұғаліміне жеңіл автокөлік сыйға тартылды. Бұл өңірде қазір 34 мыңнан астам мұғалім еңбек етеді. Мен бүгін өте бақыттымын, өйткені 10 жылдық ұстаздық еңбегімнің жемісін көріп, ең бағалы марапатқа ие болып отырмын. Қуанышымды тілмен айтып жеткізе алмаймын. Осы уақытқа дейін істеген жылдарымның ішінде облыстық үздік панорамалық сабақ сайысында, облыстық үздік химия пәні мұғалімінде бас жүлделерді иеленсем, биылғы жылы Алматы облысының үздік жыл мұғалімі атағын иеленіп отырмын. Білім саясатын қолдап, жақсы жұмыс істеуімізге жағдай жасап отырған елбасына үлкен алғысым.